Өзбекстанда Орталық Азиядағы ең ірі көлік логистикалық көрме өтіп жатыр. Жиынға еліміздің атынан PTC Holding қатысты. Компания өкілдері алыс жақын шетелден келген қатысушыларға өз қызметтерін таныстырды. PTC Cargo операторының Өзбекстан нарығына қызығына не себеп? Мұндай көрмелер еліміздің логистика саласына қалай әсер етеді? Толығырақ тілші материалында. Өзбекстанда 19-шы көлік логистика халықаралық көрмесі өтіп жатыр. Шыйынға 15 елден 60-қа жоқ компания қатысты. Бұл былтырмен салыстырғанда 2 есеге көп. Еліміздің атынан бой көрсеткен PTC Holding халықаралық көрмеге осымен 9-шы рет қатысып отыр. Как для представителей казахстанского бизнеса. Қазақстандық контейнерлік оператордың өкілдері ретінде бұл көрмеге қатысу біз үшін өте маңызды. Себебі Қытайдан Орталық Азияға, оның ішінде Өзбекстанға тасымалдау көлемі артты. Сондықтан Өзбекстан арқылы біздің маршруттарымызды бір түрігерек. Бүгінгі көрмеде клиенттер базасын ұлғайтып жатырмыз. Онымен қоса терминалдық қызметтер бойынша да контейнерлік оператор ретінде де қызмет көрсете алатын жаңа серіктестер табу да маңызды. PTC Holding логистикалық қызметтің барлық түрін ұсынады. Әрі компания қамтитын елдердің географиялық ауқымы да жылдан жылға кеңейіп келеді. Соңғы кездері көлік арқылы тасымалға сұраныс артқан. Сондықтан автопарк құрылып, тапсырыс берушілер үшін жылдам жеткізетін тағы бір мүмкіндік жасалды. Компания Railjet Logistics. Railjet Logistics компаниясы автокөліктер арқылы тасымалмен айналысады. PTC-де теміржол арқылы тасымалдар бір жолға қойылған. Енді жүктемені азайту үшін біз көлікпен жеткізу қызметін ұсынып отырмыз. Осы арқылы тасымалданатын өнім көлемі артады. Әрі қаржылық жағынан да, уақыт тұрғысынан да клиенттердің таңдау мүмкіндігі көбейеді. Қазір көлік арқылы тасымалға Өзбекстан мен Қытайдан сұраныс көп. Компанияның қызметіне сұраныстың өсуі PTC Holding-тің жекелеген дайын инфрақұрылыммен қоса вагондар паркі мен автокөліктер паркінің болуымен байланысты. Оған қоса қазір Өзбекстан мен Грузияда терминал құрылысы жүріп жатыр. Ол тауарларды тасымалдап қана қоймай, қоймаларда сақтауға мүмкіндік береді. Маржан Жұмабай, Санжар Равшан, Атамекен Бизнес, Өзбекстан.